Кредиттегі bo'rsшhimiz яде замыmыz өз-өзінен жоқ болмаға болар екенім Бірер insonlar бaнkda қайдейді бір түрлі болып болып, болып болып, база даныйларда м кредит алған olgan атлары да тұқымлары да олар банкке артына ақшаларды қайтармасқа болармыз деп ойлайтағандарда да өкінішке арамызда сонадай әдемlерде раса тұрадылар. әлбетте сонады ойлар тек ертеңгі де болса арайды әрбір кредитор заемщикке егер төлеулерді кешіктірсе білдіру етпеге борышты екен ұмұтпаға ярамайды. банк маға үндемейді ем менім ұмытқан болар деген ой ол яңылыс ой болып қалады белкі сізге смс әде электрон почтасымен білдіру берілген болар а сіз қайдейді бір себептен сол білдірулерді алмаға сіз аңламаға тиесілі кешіктірілген төлеулер ақында банк бюро кредит историясына ебереді. ол әл келекті сізге тағы да кредит алаяқ үшін үкон ораулар етпеге болады кредит алған инсандар банкке артына ақшаларды қайтармаға заман заманыман керек ақында мұтпаға ярамайды. неге десе банк кешіктірілген күнлерге пеня өстірмеге болады егер банкте борышлы инсан төлеулерді тоқтатқан болса оны да сотқа бермеге болаяқлар екінші яңғылыс егер кредиторлармен айқаспасам ол менің борышымды артына қайтара алмай ақ да арамызда аз азтулар сонада инсанларды сотқа тартпаға болайықтар. үшінші яңғылыс егер мен банктен үш жылдың бойында ясырынып тасаланып жүрсем менің борышымды құрытпаға болайық екенім мұнда бір зат Бек аңлама керек сіз екі үш ай төлеулерді етпеге шақта кредиторлар өз іслерін толтырып баслайдылар. сізді үш yыл сақлап қарап тұрмайдылар судқа сіздің әріңіздің ақында әрізе беріледі төртінші яңлыс соттың тоқтасыман менің борышым енді өсеек туыл Ем сонадан себеп мен борышымды төлемеге асықпаймын мында аңламаға керек Сұт өз тоқтасында білдіру етеді Айтпаға, егер мынадай болжалдың ішінде сіз борышыңызды яппасаңыз сол борышқа соңында пеня қосылмаға болек. бесінші яңылыс борышымды төлемей тұз қыралларда қашып кетсем қалай болар екен россиядың судебный приставлары сіздің борышыңызды отыз мыңнан көп ақша болса сізді тыс қыраларға жібермеске болаяқлар а егер сіз 2-3 ай төлеулер етпеген болсаңыз тыс қыраларда он мың ақша үшінде сізді тоқтатпаға болаяқлар Кенемде борышымыз тұрғанлай тыс қыраларға кетсеңіз сізді барған еріңізде қарауыллап аңлып тұраяқлар әрбір қыралымыздың борышылары болған инсанларға өз күресулері бар қашып кеткен әдемдердің бәрі байлығын ысылап қапап қалдырмаға да боладылар егер инсанның борышы 2 миллион екі жүз мың болған болса оға угололық іс ашпаға болады алтыншы яңғылыс банктің лицензиясында маға кредит берілген ақында бір зат та айтылмаған сонадан себеп мен банкке төлеулер екпен. банк кредитке деп басқа банктен де ақша алмаға болады ене сол осықты банк лицензиясына язбаға болады етінші яңылыс ой егер мен өзімді банкротпан деп айтсам борышымды артына қайтармасқа болар ма екен сонадай әлде болған шақта банк сізбен мировой соглашение түзбеге боладылар иә сіздің бәрі мүліклеріңізге байлығыңызға қапалулар салмаға болайықлар. банктің екінші ағы да бар бәрі банкрот инсандар қалқарасында оның статусын бек төмендетеді м осаландырады қайде амал етпей керек егер борышымды төлегенде есабым көтірі жоқ болған шақта сол шақта сіз өз әліңізді ақында кредиторға айтып тұрыңыз тасаланып йүрмеңіз бір келіслі ой табылмаға болар айтпаға төлеулердің графигін ауыстыру я да Николар алу келіслі мағлұматларды әзірлеу әлбетте банкпен бір заманда да байланысты оймай тасаланмай тұрмаға керексіңіз ем түзілген әлді шешіктің амалын етпеге керек ақында мұтпаңыз